Ақтөбе облысының білім беру жүйесі тағы да шуға қалды. Облыста орта мектеп директорлары мен арнайы оқу орындары басшыларының көпшілігі бір-бір жеке фирмасы бар бизнесмендер екен. Тіпті кейбірі ірі мекемелердің 100%-дық құрылтайшысы болып шықты. Облыста мектеп пен балабақшада сыбайлас жемқорлық өршіп тұр дейді мамандар. Соңғы 3 жыл ішінде 41 қылмыстық іс қозғалған. Жалпы мемлекет қазынасынан ұрланған қаржы 150 миллионнан асады. Осы жылдары 8 мектеп директоры, 11 балабақша меңгерушісі, 21 бас бухгалтер мен бір аудандық білім бөлімі басшысы істі болған. Олардың тарапынан ең көп таралған заң бұзушылықтар ата-аналардың тамаққа жинаған қаражатын жымқыру, жалақыны заңсыз бөлу, өз лауазымын асыра пайдалану және пара алу. Қазіргі кезде 32 іс сотта қаралып жатыр. Мектеп пен гимназия директорлары, арнайы оқу орындарының басшылары өз қызметтерімен қатар кәсіпкерлікті дөңгелетіп келген. Олардың тап қазір тек 6-ау жұмыстан шеттетілген. Тәртіптік кеңес барлығын жұмыстан босатуды талап етіп отыр. Сондай-ақ 61 мектеп директорын тағайындауда кемшіліктер бар екендігі анықталды. Мектеп басшыларын біз жаңағы орын ауыстыру тәртібімен жаңағы білім мекемелеріне жіберген болатынбыз. Әрине, бұл жаңағы заңдылықты да білген жоқпын. 232-ші еңбек кодексі бойынша жаңағы перевод жасап келдім. Енді бұны да мен қазір мойындап отырмын, яғни кеңшілігімді мойындап отырмын.